Ақтөбеде 12 ақпанның таңында жолаушылар автокөлік кәсіпорнының 100-ге тарта жүргізушісі жалақыларын өсіруді талап етіп ереуілге шықты. Қала іші мен қала маңында 19 маршрут бойынша 90 автобус пен жолаушы тасымалдайтын жұмысшылар жалақыдан өзге шешілмей жатқан мәселе көбін айтады. Мен осы айда 21 күн уақыт бергенде 75 мың зарплата алдым. 21 күн 15 сағаттан жұмыс істеймін демалмастан. Ол сағат жазылмайды. Ол жазылмайды. Жазылатыны 8 ақ сағат. Мына декабрьдің айлығы да жоқ. Баша айлық та бермейді. Зарплатасы қарыз қаламыз. Ярмаркадан. Планды көтеріп отыр. Мен кеше Жилстрой банкке барып, мен тағы да арыз жаздым. Мен 25200 айына төлеуім керек еді, мен соны төлей алмай. Мені ары қарай созыңдар, мен төлей алмай отырмын деп жазып бердім. Ол маған қиын. Ипотека ма? Иә. Кешегі мына зарплатамызды 69 мың алдық, айқай шумен. Оның алдында кетті 45 мың түсті. Ноябрьде мен 4900 теңге алдым. 20 күн біз деген запчасть жоқ, тұрдық. Арада бір сағат өтпей жүргізушілерге автопарк басшылығы келді. Жүргізушілер оларға да наразылығын жеткізді. Күнде біз 70 мың теңге ақша тапсырамыз сізге. Күнде. Біз беререйіп. Суббота воскресенье 40-45 мың тапсырамыз. Менің алатын айлығым 32 мың теңге. Сіз мен үндемей үшін сізге қарсы. Неге уақытында маған сол 32 мың теңге ақшамды бермейсіз? Бұл сұраққа автокөлік кәсіпорны басшысы 32 мың теңге жүргізушілердің жұмысқа шыққан уақытына байланысты екенін айтып жауап бермек болды. Егер көп шықсаң, көп аласың деді. Бұған наразы жүргізушілер айлықты 200 мың теңгеге көтеруді талап етті. 5 миллионды 700 әкелуіміз керек біз күніне, чтоб сіздер 200 мың зарплата алу. Оны біз қайдан табамыз? Тұратыңызшайшы енді. Тұратыңызшайшы. Ондай біз қазір таба алмайсыз ғой. Сондықтан с чего бы я тебе зарплату поднял? Здесь топливо, жиженый газ, метан, үшеуі. Сол үшеуінің ақшасы төленбей, бүгінгі қарызға кірді де мекеме тұр. Ал енді бүгінгі күнде мен не істеп жатырмын? Бүгінгі күнде қазір метанға мен 14 миллион айына төлеймін жігіттер. 14 миллион жидкий газбен, жиженый газбен, дес топливоға төлеймін. Сонда 28 миллион ақша ток ГСМ-ге кетеді екен. Мен оған запчасты кіргізіп жатқан жоқпын, налогты кіргізіп жатқан жоқпын. Компания басшылығы маршруттардың көбі шығынды ақтамайтынын, мемлекеттен субсидия мен компенсация берілсе жағдай дұрысталатынын айтады. Осыдан кейін наразыларға еңбек инспекциясы өкілімен қала әкімі келіп, жүргізушілерді жұмысқа шығуға шақырды. Мен бір уәде берейін сіздерге. Мен жұмыс күні бүгінгі жұмыс күнім осында өткізейін. Келістік па? О, давайте. Осында өткізіп, мында барам да, қазір бухгалтерия болсын, басқа да мәселе аралап шығып, басшылармен осы мәселені шешуге кешке дейін жауабын берем, қалай болады. Әкімнің уәдесінен кейін жүргізушілердің көбі жұмысқа шықты. Ереуіл салдарынан жұма күні қала іші мен маңындағы мыңдаған жолаушы қатынассыз қалған. Кәсіпорын басшылығының мәліметінше автопарк жұмыс күндері 2 миллионға жуық жолаушыға қызмет көрсетеді. Мәншүк Асаутай, Жаңагүл Жүрсін, Тоқмолда Құсайынов, Азат Ньюс.